Құрметті көрермен, ашық сұхбаттың кезекті шығарылымын назарларыңызға ұсынамыз. Бүгін бізде қонақта белгілі жазушы, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, мемлекеттік сыйлықтың иегері, қазақ әдебиетінің алып классигі Сәбит Досанов. Аға, шырайлы Шымқалаға қош келдіңіз. Қош көрдік. Мегаполис мәртебесін алған Шымкент қаласы күннен күнге түрленіп дамып келеді. Қаланың бүгінгі келбеті көңіліңізден шыға ма? Бұл енді мегаполис деген атынаса жақсы дамып келе жатыр. Оның үстіне бір енді жақсы басшылар отыр. Мұрат Айтенов, олармен әңгімелестім, кездестім, қала туралы біраз мағлұмат алдым. Енді Шымкентте қазір енді бірақ кемшілік бар. Мана әуежайы дұрыс болмай тұр, әуежайды салып жатыр ғой енді. Басқа жағының бәрі дұрыс, Шымкентте мақтануға болады. Бұл енді оңтүстік деген, менің ұғымымда бұл оңтүстіктің күні қандай ыстық болса, адамдардың жүрегі де сондай ыстық. Бұл оңтүстікке бір сөзбен баға беру керек болатын болса, мен мұны ұлттың ұясы деп айтар едім. Ұлттың ұясы бұл. Ұлағатты ер және. Бүкіл Қазақстанға емес, бүкіл дүниеде ұялма көрсетуге болатын. Бұл жерден атақты адамдар шыққан жаңағы, әлде шығып жатыр. Экономикасы қуатты жылдан өсіп келе жатқан сонда біздің Қазақстанның, мен бейнелеп айтатын болсам, айтар едім, Қазақстанның мойнындағы алтын алқа, жауқар алқа. Қала әкімінің қабылдауында болдыңыз ба? Мен Шымкентке жиі келемін. Бір емес бірнеше рет кездестім. Қаланың қазіргі жағдайы жайлы, болашағы жайлы жақсы әңгімелер айтты. Мұрат Айтенов, оған біраз қанықтым. Уақытын бөліп мені жақсы қабылдады, оған рахмет. Әрине, түрленген қала туралы айтқанда Түркістан туралы айтпай кетуге әсте болмас. Түркістанның бүгінгі келбеті қандай? Даму деңгейі қай деңгейде? Енді ол Түркістанның болашағы өте үлкен ғой. Ол өзі бұрын онсы да қасиетті жақсыдан көретіреді. Оның үстінен облыс орталығы болды. Жаңадан жаңа құрылыстар салып жатыр. Жан жаққа ұшақтар ұшып жатыр Түркістаннан. Түркістан деген аттың өзі де керемет көрінді. Мағжанның бірақ сөзбен айтқан ғой Мағжанға. Түркістан жаңағы ер түріктің бесігі ғой бұл, қасиетті жер ғой бұл. Әр уақ қонған жер бұл. Әр уақ жерден атыр көт дейді атам қазақ. Түркістан деген бүкіл қазақтың мақтанышы ол. Түркістанның рухани құндылықтарын сақтап қалғаныңыз дұрыс па, әлде туризм жағынан дамығанын қолдайсыз ба? Түркістанның өзі бұрыннан да тартымдығы бар ғой. Оның үстінен облыс орталығынан кейін онда да тартымдығы күшейді. Мұның туризм болашағы үлкен, туризм жөнінде болашағы. Қазірде келіп жатыр ғой туристер. Бірақ насихат жетіспейді. Насихаттау керек. Бізде жалпы біздің мына қасиетті мекендер насихаттау жетіспейді. Осы Түркістан сияқты басқа да киелі мекендер туралы роликтер шығару керек, буклеттер шығару керек. Бірінші тілде жаңағы. Сөйтіп оны насихаттау керек. Шетел өзінің түкке тұрмай жерлерін насихаттайды. Біз ана жақсымызды барымызды базарлаймыз жатырмыз. Сондықтан насихатты күшейту керек. Оған сіздердің қосатын үлестеріңіз үлкен. Биыл оқырманның ыстық ықыласына бөленген Айғақ газетіне 25 жыл. Ширек ғасырға жуық халықпен бірге болып келе жатқан басылым туралы не айтасыз? Бұл енді Айғақ газеті, Айғақ телеканалы менің өте сүйікті телеканалым. Сүйікті болатын себебім Қазақстандағы деп айтайын, асыр айтқан емес. Бірде бір шындықты батыл айтатын канал бұл. Бірде бір. Жасқанбай шындықты батыл айтады. Басқа каналдар, енді жақсы каналдар, ол жоққа шығуы мүмкін, нелерді атқарып жатыр. Бірақ ол жалтақтап шындықты айтқызбай, сын керек. Сынсыз адам өспейді. Бірақ өзім айтқан, сын шын болсын, шын сын болсын деп. Сол жағынан бұл каналда мен өзі қатты сөйлеймін. Осы каналдың авторы болғаным үшін өзім мақтанамын. Бұл канал өте халыққа өте жақсы жұмыс істеп жатқан канал. Оның басшысы ана Дулат Әбіш деген, өзі бір жапырақ өзі керемет іскер жігіт, Америкаға барып стажировкадан өтіп келді. Өте халыққа керек жұмыс істеп жатыр. Өзі менің естуімше осы Айғақта 140 адам істейді екен. Біздің бозапқа жігіттер семьясын асырамақ тұрмақ, өзін өзі асырайды жүр. Мынау енді 100 адамға жұмыс тауып бір 100 адамды асырап отыр ғой біздің басқасын былай қойғанда. Үлкен насихат жұмысын жүргізіп жатыр. Және қалай жүргізіп жатыр, шындықты шыңғыртып айтып жатыр. Америкада жаңағы стажировкадан өтіп келді. Бойында бүкіл қабілет талантты жинаған. Мен осы айтар едім, басқа журналистер намысына тимесін. Осы Дулаттан үйрену керек. Іскерлікті, жұмысты қалай ұйымдастыруды, шындықты қалай айтуды. Осыдан үйрену керек. Мен айтар едім, мына газет журналдардың редакцияларын жігіттерін осы Айғаққа тәжірибеге жіберу керек. Тәжірибе лабораторияны өткізу керек. Бұл Дулат деген өзі үлкен тұлға болып қалыптасты қазір.
үлкен тұлға ол қазір. Тұғыр бейік тұлға, әшен тұлға емес. Сосын адам кешігі де күшті, өте күші пейіл. Басқа бір өрі бір кішкенде қытамызға қол жетсе, мұрның көтеріп, кедесе намыс біттірді. Дәнің басын көтергені дәнің жоқтығы, сабақтың, масақтың. Жігіттің басын көтерген ақылдың жоқтығы. Бұл басын көтермейді, кедесе еп тұрады. Олық басын күшік болдайтын принцип ұстап жүрген жігіт. Мен өзім жасым 80-ден асып бара жатса да, осы дулаттан біраз нәрсе үйрендім, әрді үйренем. Бұдан іскерлікті үйрену керек, кішіпкерлікті үйрену керек, ұлтжандылықты үйрену керек. Мұның қасиеттері көп үйренетін. Сосын аяқтың бір кереметтері осында жақсы хабарлар республика тарайды. Басқа каналдарға да беру керек мұны, жақсы хабарларды іріктеп. Бұл Айғақ газеті туралы жаңа Айғақ каналын айтқан сөзді Айғақ газетін айтуға болады. Бұл екеуі егіз ғой өзі, егіз. Бірін-бірі сүйме деп баратқан. Сондай шындықты айтатын бізде баспасөз аз шын айтқанда. Осы Айғақ бар, сосын Дат бар, сосын Жас Алаш бар. Осы санаулы жаңағы. Оны оппозиция дейді, оппозиция деген бөтен емес қой. Ол оппозиция деген жау емес, ол оппозиция кемшілігіңді көрсетеді, достықпен айтады. Оны үкімет те санасады, президент те оны, елбасы да президент те дұрыс түсініп отырады. Сондықтан осы азғантай оппозиция баспасөзді, азғантай телеканалды құрметтеуіміз керек. Мен өзі осыларға автор болғаным үшін өзі мақтанам мен. Осылар арқылы айтасың халыққа айтатын сөзді. Бұлар бұл жақтың журналистері басқалар өздерден оқпау озық тұр. Несіменен? Біріншіден жаңашыл, екіншіден батыл, үшіншіден шындықты шыңғыртып айтады. Тәтті өтіріктен ашшынды қартып, кейде ашшы шындықтарды айтып қой керек. Биыл ата-бабамыз арман еткен тәуелсіздіктің 30 жылдық мерейтойын тойлағалы отырмыз. 30 жылда Қазақстан қандай жетістіктерге жетті? Енді тәуелсіздік деген енді Алла Тағаланың бізге берген үлкен бақыты ғой. Тәуелсіздіктен қымбат ештеңе жоқ әне. Тәуелсіздік қаннан да қымбат, жаннан да тәтті ол. Осы ел болып отқанымыз тәуелсіздіктің арқасы. Бірақ қарапайым мысал айтуға болады. Кеңес үкіметі кезінде біз отар елі болдық. Бір Многотиражка дейтін газет шығарушы Москвадан рұқсат алу керек болды. Қонаев саяси бюро мүшесі бола тұрып, үлкен бедел бола тұрып, Арасан деген моншаны салу үшін сол Москвадан рұқсат алды. Ал енді қазір өз қолымыз өзімізге жетті. Оны не тек монша салу, бүкіл Астананы көшіріп жібердік. Астанамыз гүлденіп өркендеп келе жатыр. Қаншама сол Астананың төңіректегі облыстардың аудандардың адамдары келіп Астанадан сол жақтан жұмыс тапты, баспана алды, бақытын тапты. Екінші Астана болды бізде. Бұл Алла Тағаланың тәуелсіздігін берген үлкен бақыты болды. Ол бақытты бағалай білуіміз керек. Бақыт бағалаған адам басында тұрады. Бір аз ғана уақыттың ішінде ол тарихи қысқа мерзім ғой, 90 жылға мен мына өзі бар болған 30 жылын көріп, сол тарихи қысқа мерзім, тарих үшін қасқағында кіреді. Сондай сәтте ғасырлардың жұмысы жасалды. Үлкен қиындықтар еңсерілді. Елбасының басшылығымен, оның кейін мына президенттің жалғастырған басшылығымен Тоқаевтың. Біз енді, мен айтар едім, ел еңбеккер, көш бастаған көсемдер көрген болса, олар гүлдейді. Осыны Қазақстанға айтуға болады. Аз ғана уақыттың ішінде бүкіл әлемдік қауымдастықтан ойып тұрып өз орнымызды алдық біз қазір. Қазақстан десе, бұрын Қазақстанды біреу біліп, біреу білмейтін. Жамбыл деп, Космос деп, Медеу деп қана білетін. Қазір Қазақстанның өзін ғана емес, оның азаматтарын да біледі. Экономикасының, мәдениетінің өсіп отқанын біледі. Мәдениетіміздің өзі шарықтап, Париждің, Еуропаның төріне шықты қазір. Қазақтың қоңыр домбырасы күңгірлетіп, қазір бүкіл дүниесінде тарап жатыр. Бұл Алла Тағаланың берген үлкен бақыты. Қазіргі қазақ жастарына көңіліңіз тола ма? Көңіл толатын жақтар көп. Алдымен соны айтайын. Себебі қазіргі жастар ізденімпаз. Олар біз сияқты көштен қалықпаған жоқ, көштің алдында жүр. Көшбасшы жастар бар. Әсіресе мына шетелде жұмыс істейтін жастар. Солар өте алғыр, өте білімді. Енді медалдың екі жағы сияқты бір кейде күннің дебетін бұлтпасады, күңгірт болады. Кейбір жастары бар енді кішкене көше кезіп кеткен, сетең-сетең жүретін, олар көп емес енді, олар погода жасай алмайды. Жалпы жастар, мағжаның сөзімен айтсам, бірақ осы, мен жастарға сенемін. Қазір жағдай өте қиын. Егіндеріміз күйіп кетті, шөптеріміз күйіп кетті, малдарымыз өліп жатыр. Өзі жұт келе жатыр, жұт басталды қазір, өте бір қиын кезеге келе жатыр.
осындай қиын кезде үкімет ширақ жұмыс істеу керек. Ал біз не істеп отыр? Біздің үкімет ұйқылай отыр. Ұйқылай отыр. Әкімдеріміз ұйқылай отыр жаңа. Енді не істеу керек? Президентке мен кездескенде де айтамын, кездессем айтармын, кездесермін. Бұлай да телевизор арқылы айтатын. Мына ойында шаршаған атқамінелер бар, аттарын айтпай қойын, өздері біледі. Пенсия жасынан асып кеткен, облыстарда отыр. Соны да ауыстыру керек жастармен. Олар қанша ақылды, қанша іскер болғанмен, олар жаман жігіттер емес, бірақ берерін беріп болды. Олар адам жасын есін шаршайды өзі. Биологический күші таусырады, ұйқылай отырады. Оны жастар да келу керек. Жастар да келген не дейді? Олар ұйықтамайды. Күш қайрат тасып тұр олар. Оны жаңашылықпен жұмыс істейді. Осы мына әкімдердің ішінде көбірек бар, министрдің ішінде көп. Соларды жас кадрымен ауыстыру керек. Жас келсе іске дейді. Олар келсе жаңалық келеді, бір жаңа леп келеді. Ең бастысы жігер келеді. Ал енді бізде жалпы үкіметке менің көңілім толмай, енді бір қатар адамдар бар. Мысалы, үлгі етіп, халыққа үлгі етіп сұнатын. Мені халық та жақсы біледі, мен де білемін істеймін. Мысалы, Алматы қаласының әкімі Бақытжан Әбдірі Сағынтаев. Онан кейін осы Шымкент қаласының әкімі Мұрат Әйтенов қой, Мұрат Әйтенов. Онан кейін ана экология министрі бар. Мағызым, халықтың арасы елге бару керек. Мысалы, бар алыс ауданға бармаған министрлер бар. Алыс ауданды көрмеген. Кабинеттен шықпаған, Астанадан шықпаған. Облыс орталығынан қайтқан әрі кетсе. Елмен арасы өмірді көру керек. Ол онсыз болмайды. Өмірді көрмесең қалай басқарасың? Жастармен жасақтау керек. Жастар жаңалыққа келеді, жаңаша күш шығарады. Сонда мына қиындықты тезірек еңсереміз. Сталин сөзі бар ғой баяғыда. Бәрін кадр шешеді деген. Ол сөз ескірген жоқ әлі. Бәрі адамға байланысты. Адам деген құдіретті күш ол. Бірлік болса, халқымыз алмайтын қамал жоқ. Қанша қиыншылық болғанмен, талай қиыншылықты көрген қазақпыз. Жұбан ағам айтты ғой, мың алып, мың төрген қазақпыз. Талай қиындықтан өттік. Егер бірлік болса, ауыз бірлік болса, біз бұл қиындықтан да өтеміз. Қазіргі қазақ әдебиетінің даму деңгейі қандай? Заманауи әдебиетке көңіліңіз тола ма? Енді қазір енді бұрын біздің тісімізге тұсау салынды ғой совет үкіметі кезінде. Айтатын сөзді айта алмадық. Қазір тілімізден тұсау алынды. Бастадық сөз еркіндігі. Енді бейнелеп айтсақ, қазақ әдебиеті жаңағы аяқ қолы байлаулы аяқ қолын байлап қойған бір ақбас бүркіт сияқты еді. Қазір томағасын сыпырғаннан кейін ақбас бүркіт байлаулы тұрғанда қалай болады? Тұғырда тұрғанда ұшалмайды. Өзің келмеді. Енді қазір мына тәуелсіздің бір арқасы сол ақбас бүркіттің жаңағы тұғырдан босатып ұшырды. Ақбас бүркіт өзі ұшып жүр. Сол қазақ әдебиеті сол ақбас бүркіт сияқты қазір әлемге кең таралып барады. Менің мына 2012 жылы мемлекеттік сыйлық алған 20-ші ғасыр дейтін роман эпопеямды, оның жалғасын жазып жатырмын 20-ші ғасыр. Сондағы бір басты кейіпкерлер бар, табиғаттың перзенттері. Олар жаңағы ағаруына, ақбас бүркіт, көк бөрі мінекей. Бұлар қасиетті нәрселер. Сол ақбас бүркіт сияқты қазақ әдебиеті әлемді шарлап, қазір өзінің несін танытып жатыр. Біздер қазақ әдебиеті еуропалық әдебиетпен теңесіп қалды. Бұл жерде бір нәрсені айту керек. Қазақ әдебиеті әуезовке дейінгі кезеңнен әлдеқайда өсіп кетті. Бірақ біз әлі әуезовтің деңгейіне әлі жете алмай жатырмыз. Әуезовтің деңгейіне. Әуезов пен Шолоқтың деңгейіне жету үшін біраз ізденіс керек. Талапты күшейтуіміз керек. Озық шығармалар бар әрине. Еуропаның әдебиеттерімен таласып тұрған. Бірақ қазақ әдебиетінің осы жерде тағы бір кемшілігіміз бар енді. Бір жақтан ақсап жүреміз ғой. Ол қазақ әдебиеті насихаты аз, әлемге онша танылмай жатыр. Насихаты жетіспейді. Аударма дейтін алтын көпір құрап қалды. Осы аударма мәселесін қолға алу керек. Жастар тәрбиелеу керек. Біз ылғи орыстарға жалынып келдік, қашанғы оларға жалынамыз. Алдыменен мысалы менің шығармаларым шетелде шықты, Парижде, басқа елдерде. Мен өзімнің тіршілігіммен. Бірақ қалай? Соны алдымен орысшаға аудартып, соның бала алдымен орысша пастырыш жасатасың, оның орысша көркем аударма жасайды, сөйтіп жүресің. Енді тура аудару керек. Қазір жастар жетілді. Бірден ағылшынша аударуға болады, бірден французшаға аударуға болады.
Ол орыстарға байланған орыстың және оны жамандамай, оны жақсылықтар да бар ғой енді. Орыстардың орыс әдебиетінен әсіресе көмден сөйледік орыстың жақсыларынан. Бірақ тура шығу керек. Оларға байланып қалмау керек. Французшаға тура аударуға болады, ағылшынша тура аударуға болады. Жапоншаға аударатын жастар бар қазір, өсіп келеді. Осы Қазақстан жазушыларының жанынан қоғамдық негізге аударма бюросын құру керек. Жастар тәрбиелеу керек. Сол шеттерден аударатын, тура аударатын. Пасыретік дейді, оны керек жоқ. Қазір бүкіл әлемді жаулаған коронавирус індетінен барлық елдер жапа шегіп отыр. Қазақ елі де қиын күйде десек болады. Бұл қиындықтан қалай шығамыз? Ең бірінші керек бізге ұлтаралық қатынас, татулық. Оны атам қазақ баяғыда айтып кеткен. Ырыс қайда барасың ынтымаққа, бақыт қайда барасың бірлікке. Бізге ауызбіршілік керек. Осы елбасы да талай айтты, президент те айтты, зиялы қауым да айтып жатыр. Біз мінекей, мына саусақ тік бітіре алмайсың. Мына саусақ біріксе, үлкен күш. Сол сияқты бірігу керек, тұтас болу керек. Ұлттың бірлігі керек. Вот. Біз енді біріңді қазақ, біз енді бір-бірімізді сынап болдық қой. Абайдың ана бір сөзі бар, біріңді қазақ, біріңді дос, көрмесең істің бәрі бос дейді. Жақсылығымызды көбірек айту керек. Өзіңіз осы әдебиет саласында жүріп, шәкірт тәрбиелегеніңізді білеміз. Шәкірттеріңіз туралы қандай ой айтасыз? Шәкірттер бар, ол шәкірттердің өзі өкпемді қысып, өкшемді басып, өкпемді қысып қатар келе жатыр. Мысалы, прозада осы шақтың жігіті ғой деймін, Нұрғали Ораз деген жігіт бар, Алтай Асқар деген жігіт бар, Роза Мұханова бар жаңа драматург. Осындай-осындай мықты жігіттер бар, енді аузыма түскендерін айтып жатырмын. Өте мықты жігіттер. Мен ол шәкірттеріме мақтанамын оларға. Қазақ жастарының бойында патриоттық тәрбиені қалай қалыптастыра аламыз? Жастарға патриоттық тәрбие өзі қанынан сіңу керек қой. Тәрбие деген бір тәмсіл есіме түсіп отырмын. Бір ақылды жас ана 5 жасар баласын бір данышпан қарияға алып кепті. Осы баламды үлкен азаматтық тәрбиелегім келеді. Соны қай жастан бастасам екен депті. Балаң неше жаста депті. 5 жаста. 5 жасқа кешіктің депті. Баланы тумай жатып, жатырдан тәрбиелеу керек депті. Ол рас. Мысалы, біздің қазақтың ғана келіншектері көбінесе ескере бермейді. Жігіттер де ескере бермейді. Әйел екі қабатты болды ма, ол әйел онсыз да әулие. Екі қабатты болған күні он іс әулие. Әйелге бас тию керек. Әсіресе екі қабат әйелге бас тию керек. Оған жаңағы күйеу артық сөз айтпау керек. Музыка тыңдау керек ана бұлар іште жатып. Бала іште жатып жақсы сөздер тыңдау керек. Сонда сол іштен жатып тәрбие бастырады. Жүректен бастырады. Тәрбиені сол жатырдан бастау керек. 30 жылдық мерейтойға қазақ еліне айтар тілегіңіз болса? Енді тілектің ең үлкені амандық. Ең бірінші тәуелсіздігіміз берік болсын, тәуелсіздігіміз мәңгілік болсын. Елі халқымыз аман болсын, еліміз жұртымыз тыныш болсын. Аспанымыз ашық болсын. Қазақстанға бүкіл дүниеге ғашық болсын. Әумин. Аға, алтын уақытыңызды бөліп, сұхбат беруге келісім бергеніңізге алғысымызды білдіреміз. Отбасыңызға амандық, деніңізге саулық тілейміз. Құрметті көрермен, ашық сұхбаттың бүгінгі шығарылымы осымен тәмам. Аман сау болыңыздар.